Басқа жаңалық. Нұр Отан партиясының қоғамдық қабылдауында тұрғындармен өткен кездесуде саяси партияның Алматы қалалық филиалы төрағасы шаһардың Алмалы, Жетісу, Алатау аудандарында балаларға арналған психологиялық педагогикалық кабинеттерді ашу жоспарда бар екенін айтты. Бауыржан Байбекке базынасын айтқан тұрғындардың көбі әлеуметтік мәселелермен келген. Олар мүмкіндігі шектеулі балаларға жағдай жасау жайын заңсыз нысандарды сүруге байланысты қаланы көріктендіру жұмыстары мен пәтер иелері кооперативтерінің жұмысына тексеріс жүргізу жөнінде сөз қозғады. Партияға өтінішпен келген тұрғындардың бірқатары сұрақтарына қанағаттанарлық жауапты бірден алды. Алматы әкімі кездесуге қатысқан тиісті уәкілетті орган басшыларына арыз шағымдар бойынша тұрғындарға қысқа мерзімде жауап беруді тапсырды. Жеті баланың анасы мектеп мұғалімі Бибігүл Бейсенбаева Нұр Отанға балаларына жазғы демалыс лагерінен орын сұрап келген екен. Балалары июль айында, шілде айында жазғы демалыс лагерлеріне баратын болды, және бассейндерге, спорт секцияларына қатысуға рұқсат беретін болды. Тегін түрде қатысуға рұқсат беретін болды.